Саламатсыздар ма, көрермендер, осы видео ұзақ болады кішкене, сондықтан егер сіз Home Credit Bank-тың несі болғыңыз келсе, клиенті болсаңыз, сізге қараған дұрыс жалпы. Бұл Чехияның банкісі, біз қысқанымызға 2024 ақпан айы, 3-4 жылдан кейін қарасаңыз, ана функциялар болмауы мүмкін. Сондықтан соны алдынан айтып қойғым келіп отыр. Біліп жүріңіз жазылып, осы видеоға лайк басасыздар. Так, сонымен біз, мына жерде біз валюта, мына жерге ақштың несіне бассақ, валюта, мысалы, ауыстыру болады, мына жерде ауыстыру болады, евро деген сияқты. Так. Мысалы, мың ақш долларды 447 теңге бар. Сату деген сияқты. Кете береді. Датасы. Қай уақытта. Біз онлайн оператормен сөйлесе аламыз Home Credit Bank-тың. Мына жерде де онлайн чат бар. Онлайн чат бар. Мына жерде уведомление андай. Анаған ақша аударылды. Мынандай сумма деген сияқты. Так, карточканың үстіне бассақ, біз реквизит карточканың алдыңғы цифрасын біле аламыз, артыңғы цифрасын біле аламыз, еще IBAN шотты біле аламыз, BIC дегенді біле аламыз, пин-код ауыстыра аламыз, пополнять ете аламыз кез келгеннен, басқа шоттан деген сияқты, бонусты аудара аламыз, мына бонусты, мына основной балансқа платеж жасай аламыз, перевод жасай аламыз деген сияқты. Так, келесі бізде лимит қой аламыз, карточка шау аламыз, справка бар екен біле аламыз, сұрақ болса, остались вопросы деп, өзіңізге дайын сұрақтарын, назначить қойық қойыңыздар, телефон номермен переводтайды, басқа банктер, Каспи халықтан басқасы, мысалы, Форты банктен сізге мына шотқа, основной мына шотқа ақша түсет, телефонмен жасау болады, карточканы адын ауыстыру болады, мынаны телефонмен төлеңіз келсе, добавить на Apple Pay, Samsung Pay, телефоның Samsung болса, Samsung Pay деп тұрады, Google Pay деп тұрса, мысалы менкі Google Pay, басқа Android тағылар ба. Выписке енді ақша кімге аудардыңыз, қанша аудардыңыз, қандай деген сияқты, бонус береді, мысалы, благотворительніске де бонус береді, мен қазір біліп отырмын. Бонус деген кэшбэк қой. Так, келесе біз, мына жерде ауыстыру қой қараңыздар. Менің кредитім, енді кредитке, менде общий процентпен 5 миллион кредитім бар 627, а өзің тазасы 2 миллион 535 516 деген қалдым. Кредиттің атын ауыстыруға тұру үшкен, номер договоры, өлшем ақы жылдық үстіне қосылатын проценті ғой енді. Оплачен, предоплачен, просрочен деп кете береді мәжет, 60 рет. Өзім шотынан төле алам, басқа картадан төле алам, бәрі негізінде менде бар, погасе досрочен жасамаған бар әлі. Әлі жасаған жоқ. Болашақта сізде көрініп тұрады. График погашения, мысалы. Февральға мен 95-м төледім, оның 79-806 уже процент екене. Осталось оплатить, мені 95-ті. Мартқа мені осталось оплатить. Осындай сумма. Оплатить со другого счета деген сөйтіп кете береді. Так, келесі біз 25-ші май. Кешіріңіз, сентябрь, сөйтіп кете береді, график жылмен деген сияқты. Оплатизация другого счета деген, операция деген бар, финансовая защита деген бар. Финансовая защита дейтін, сіз бір жылдан аса алсаңыз, сіз 2 айға заңды просрочка шығу болады, заңды просрочка емес, тоқтатып тұру болады бір айға. Бір ай төлемей, келесі айдан бастап төлейтін сияқты. Сосын ол ақша тұрады, мысалы мен 2 миллион жарым алсам, осындай сомаға сатып алдым. Досрочен жапсаңыз, штраф жоқ. Енді кредиттің нелері, осындай сумма алдым, 59 рет қалды, 59 ай қалды төлеуге, 53 үстіне қосылатыны, номер договоры, сіздерде басқа. Найти кредит төлейтін жақын жер терминал табу болады, кредит туралы сұрақ, договор скачать ету болады, деген сияқты. Келесі біз, білдікті, осталось платежи, бәрі 10 ай, 25-ші неге дейін осындай сумма төле деп тұре. Бонусты аударуға болады. Мына жерде кредит алуға болады, тоже оны оформить етесіз, қанша жалақы алатынын жазасыз, сосын карточкаңызға уже бір 5 минуттан кейін сол сумма тұрады. Енді реклама, рекламада өздерінің нелері, так, мына жерде қараңыз.
Так, кредит білеміз, 10 миллионға дейін береді. Ставкалар ауыса береді, енді сумаға байланысты, қанша жылға дейін алуға байланысты. Так, біз енді дебетный карта дегенді көрейікші. Дебетный карта деген, мыналардың үйлері күшті кэшбектері. Бір банк, ешқандай банк осыған жете алмайды. 10% береді. Комуслогу төлеген үшін, тамақ алған үшін, бензин құйған үшін, сосын ай сайын ауысып тұрады. Перевод бесплатно жасай аласыз. Кез келген банктен ақша шешіп алуға болады, тоже бесплатно. Комиссия алмайды дегенім ғой. Открыть банк басасыз, телефоныңыз хабарлама келеді, уже 1 минуттан кейін карта ашылады. Но виртуально, несі жоқ бұның. Пластик жоқ. Но да, 5% тоже бана обслуживание стегін, ай сайын жыл сайын ішіме төлемейсіз. Рахат. Открытий 1 минуттың ішінде шешіледі. Так, штатив. Иә, так, келесі, мынау менде тұр, мына пластиковая карта менде 5%-ке дейін береді. Тоже ай сайын ештеме төлемеймін, жыл сайын ештеме төлемеймін. Мынау енді VIP-тегілер ғой. Дебетный карта білем. Депозиты дейтін 3-ке бөлінеді бұл жерде 2024 жылы. Простой, сберегательный хом, сберегательный хом плюс. Мыналар 100 мыңнан бастап ашылады, бірақ 16-та 7. Мынауда да сол 14-те 8. А мынау уже 1000 теңгеден ашуға, мынау 100 мыңнан. 3 айға, 6 айға, 1 жыл, 2 жыл деп кете береді. Үстіне қосылатыны, мысалы мен 100 мыңға ашсам, үстіне мынандай сумма қосылады 1 жылда. Сумма депозит, дәлі деп, банағыдай. Тоже 1 минуттың ішінде ашылады. Yeah. Келесі бізде облигация көп тоқталмаймыз. Сол облигация мына $1000-ға сатып аласыз. Үстіне бірнеше айдан кейін бір шамалы доллар қосылады. Депозитный сертификат тоже бір депозит сияқты болып, тоже 3-ке бөлінген, 2 жыл, 1 жыл. Гипке дегенде сіз мына 16% үстіне тапқан пайданы, мынаны аяқ астынан үзіп тастасаңыз, договорда сізге бәрібір мына сумманы береді. Ал мынау уже 1 жылға күшті 500 мыңнан бастап, 87 мыңнан аяқ астынан үзіп тастасаңыз, мына сумманы мынадан алып тастайды. Например, айтам. Мына 2 жылға тоже солай алып тастайды. Далее басып сөйтіп ашуға өзің бір шағын бір инвестиция ғой, просто депозит болды да, бөлінші бір бөлінші не қылып қойған ғой енді, типа сертификат деп депозитный. Так, текущий счет дейді, сіз IBN международный счет доллармен ақша алсаңыз, ол сияқты ашуға болады, евро деген сияқты. Теңге енді бар ғой, теңгені біз білеміз, иә қалай қарайтынын. Үстіне басып реквизит карта деп көруге болады. Так. Так, келесі біз білеміз, иә, қысқа нұсқа жауап берсем айыпқа бұйырмаңыздар, жалпы бұның әрқайсына тоқталсаң, бұл 200 сағат деп кетеді, иә. Переводы, так, біз өзіміздің счетымыздан жұмын етеу болады, мына да, мына жаққа кредит төлеу, а кредит айтпақшы, осыны төлей аласыздар, иә. Оплатить, мысалы, кредит, мына үстіне басып, кредиттің үстіне басып, мына оплатить со своего счета деп, осылай төлеп тастауға болады. Так, біз переводы кірейік, иә. На другие счета десеңіз, сіз телефон номермен бағанағыдай ана халық банк пен каспиден басқасы кез келген банкке телефон нөмірімен жіберуге болады. Не обязательно 40 бана мына цифраны жазып деген сияқты. Так, енді мынаны жазып керек емес, уже хомға аударсаңыз болады. Карточка другой бөлім, уже каспи мен халық банкты уже мынаған жазасыздар, иә. Сумманы жазып, алдыңғы цифрасын жазасыздар. Прочие дейді, IBM мен счет аудара алмадым 2024-те. Обмен валюта жасауға болады, өзіңізде доллар болса, теңгеге, теңгені долларға деген сияқты. Мынау енді бәріңіз бірігіп ақша жинауға. Мына жерде чек, кім қанша аударыңыз, дата, иә, қанша аударыңыз, кімге, неге деген сияқты, иә, чек алуға болады, журнал ғой. Платежиді мынау мен сохранить еткендерім, үш нүктеге басып өшіріп тастай аламын, мына жерде қалаңызды таңдайсыздар өзіңіздің, иә, одан кейін, иә, все платежи, көп нәрсе төлеуге болады негізінде, айта берсең көп, иә. Благотворительность, штрафы да бар, товары да, енді басқа банктерден қараған кішкене ұтылады енді, бірақ жетеді тоже нормально. История дейді, мына жерде тоже чек скачать етіп алуға болады, иә, кімге қанша бардың қай күні деген сияқты, датамен деген сияқты тауып алады. Продукты дейтін күшті тоже мен мына жерде жаңалықтар, мысалы мен қазір біліп отырмын, что кинотеатрға барсаң соның 50%-ын кэшбек етіп қайтарып береді. А біз білеміз кэшбек қайда түсетінін, иә, кредиты дейді, депозиты дейді, жаңалықтар және акциялар, иә. Мынау все блок дейтін қалай қайда неге деген видеолар ғой. Так, келесі кредиті кете береді. Так, менюда не бар бізде? Менюда біз енді неше түрлі өзгертіп сай аламыз, кодовый слово, пароль өзгертіп сай аламыз, срок действия, тілді ауыстыра аламыз, өшіріп сай аламыз аккаунтты.
облигация доллара, кредит заявлен, өзіміздің заявкамызды көруге болады. Так, заявка дейді, кете береді дейді. Курс валюты білеміз, но қарыз жоқ деген қағаз алу, очередь брондауға болады онлайн. Но жақын жерде, банкомат, филиалдарға жерде, деген сияқты. Кете береді, келесі бізде. Кейін тараған сұрақтарға, атақты сұрақтарға жауаптар. Мысалы, не білгім келеді, Homecard, лимит туралы білгім келеді, мысалы. Пожалуйста, күшті. Контакты дейтін күшті тоже. Звандай аласыз, 73-73 шықты болыңыздар. Карточка туралы сұрағыңыз болса, служу поддержки туралы сұрағыңыз болса, 79-79. Мынау енді Инстаграм мен WhatsApp, YouTube-та видеосын көруге болады. Рекламный видеолар, мыналар вообще пока просрочен үшін мән бермей қалған, қарадым мен. Версия приложения болды, еш несі жоқ, онда қатты не емес, бірақ өмірге ең керек маңызды нелер, функциялары былай қарасаң. Сіздерден осы видеоға лайк басып, подписаться басуды қатты сұраймын, өтініш.